Еліміздің мұнай мен газ саласы отандық экономиканың негізін қалаушы және өзге сала түрін дамытуға мүмкіндік беретін қозғаушы күші екені белгілі. Сондықтан мұнай мен газдың экспорты, оның өндірілу көлемі мен мұнайды қайта өңдейтін зауыттардың жұмыс қарқыны, жанар жағар май отының баға саясатына қатысты сұрақтарын қоғамда, депутаттарда, қауымы көз жазбай бақылайды. Армысыздар, сіздермен бірге мен Аниса Жеткерген, эфирде Хабар 24 арнасындағы заң жобасы бағдарламасы. Парламент қабырғасында өткен жиында еліміздің энергетика министрі Қанат Бозымбаев депутаттардың бірқатар сұрақтарына ұтымды жауап берді. Негізі қазір елімізде мұнай саласы экономиканың өсу драйвері десекте болады. Сондықтан болар, оған қатысты сұрақтар да депутаттар үшін өте маңызды. Соның бірі мұнай-газ саласына инвестиция көзін тарту. Из 37 миллиардов. Инвестиция арқасында келіп отырған 37 миллиард доллардың 12 миллиарды ұлттық компаниялар арқылы өтіп, ел экономикасына келіп түсетін болады деген болжам бар. Жер қойнауын пайдаланушылар бүгінде сатып алынатын тауар түрлерінің тізімі мен қызмет көрсету түрін құпия ұстауды әдетке айналдырған. Министрді алаңдатып отырғанда дәл осы мәселе. Часто там проходит так, что они лоббируют чьи-то интересы и так далее. Көптеген мұнай кәсіпорындары бұл байқауларды ашық түрде өткізбейді. Өздеріне қажетті деген тұстарын ғана ұстанып, байқау жариялайды. Кейбір бұрғылау жүргізетін компаниялар қондырғыларды өз елдерінен әкеледі. Мұндай компаниялар биыл 600 миллионға жуық айыппұл төледі. Ал ол компаниялардың 4-5 жылдан соң келісім шарттары аяқталады. Егер жоғарыда айтылған жайттерді қайталайтын болса, онда олармен келісім шартты біржола үземіз, өздеріне де ескерттік. Қанат Бозымбаевтың айтуынша, мұнайды қайта өңдейтін 300 зауыттың қайта жұмысқа қосылуы жоспарға сай жүргізіліп келеді. Мысалы, Атырау мұнай өңдеу зауытын жетілдіру жұмыстары осы жылдың соңына қарай тапсырылса, Павлодардағы зауытты жөндеу келер жылы толық аяқталмақ. Мұнай-газ секторының жер қойнауын пайдаланушыларын оқытуға 13 миллиард теңге жіберілген. Оның ішінде өз қызметшілерін қайталама біліктіліктерін арттыруға 12 миллиард теңге деген. Ал азаматтарды жаңадан оқыту мақсатында 1 миллиард теңге жұмсалған. Осыған байланысты сұрақ. Жалпы негізгі басым бағыттағы салаларды ескере отырып, осы бөлінген қаражаттар бөлінісінің өзінде тепе-теңдік сақталмаған. Жаңа маман дайындаудан гөрі қайта даярлауға бөлінген қаражат 10 еселенген. Тиімділігі қандай? Ең бастысы ол дуалдық оқу деген. Мысалы, мен Павлодарды басқарғанда, Павлодарда дуалдық оқу осы 100% қамтып отыр. Мұнай-газ саласында үлкен кәсіпорындар, ол Қазтрансгаз сияқты, осы Павлодар мұнай химия зауыты сияқты, Эмба мұнай-газ сияқты, осы Атырау мұнай институты сияқты, Қазақстан-Британ техникалық университеті сияқты осы дуалдық оқу форманы қолға алып, қазір тиімді пайдаланып жатыр. Очень многих людей интересует вопрос. Сұйылтылған газдың бағасы қалай қалыптасады? Мысалы, Қарағандыдағы баға тым қымбат. 50 литрлік газдың құны 3400 теңгені құрайды. Алматы, Жезқазғанда 3000 теңге, Шымкентте 2400. Мы, Министерство энергетики, не регулируем стоимость. Қазіргі таңда сұйытылған газдың құны 23 мың теңгені құрайды. Ал қазақ газды қайта өңдеу зауытындағы баға 28 мың теңге. Біз бұл бағаны 41 мыңға дейін көтере аламыз. Егер олай жасасақ, Қарағандыдағы газдың құны шарықтап кетеді. Бағаны тұрақты деңгейде ұстап тұра алмай қаламыз. Мәжіліс депутаттары кен орнын өңдейтін жер қойнауын пайдаланушылардың салық салмағын азайту сұрақтарын көтерді. Бұл ескірген кен орындарындағы компанияларға жұмысын бір қалыпты жүргізіп отыруға және мыңдаған адамдарды жұмыссыз қалдырмауға мүмкіндік беретіні сөзсіз. Мемлекетіміздің тұрақты даму үшін маңызы зор мұнай мен газды өндіріп алудың көлемін арттыру мәселесімен қатар, мәжіліс депутаттары халықты жұмыспен қамтуды да назардан тыс қалдырған емес. Сондықтан депутаттар энергетика, білім және ғылым, денсаулық сақтау және әлеуметтік қорғау министрліктеріне жергілікті атқару органдарымен бірлесіп, ведомствоаралық комиссия құрулары қажет деген ұсынысты айтты. Аталмыш комиссия мұнай-газ саласына қажетті отандық мамандарды дайындау, оларды оқыту және кәсіби біліктілігін арттыру, жұмысқа орналастырудың қалай жүргізіліп жатқанын қатаң бақылауда ұстайды. Бүгінге осы. Сіздер Хабар 24 арнасындағы заң жобасы бағдарламасын көрдіңіздер. Эфирде қайта жүздескенше, күн жақсы.